Америка Қошма Штатлары президенті Дональд Трамп сейшәмбі күні Конгресс өзінің кейінгі қонун лайқасыды. Йоллар, көприклер ва мемлекетнің башқы инфратузылмасыны тәмінләш үчін 2 триллион доллары мұқдарыдагі мабылақ әжірәчіні көзді тұтучы модды қошшы лазымлігін айтты. Навбәттегі коронавируске қаршы түзіләчек қонун лайқасыге 4-чі басқыч код номы берілді. Қошма Штатлар үчін фойс ставкалары 0-ге тең болгенлігін инабатке алген қалды. Узақ күтілген инфратузылма қонунын қабул қылыш вақты келді. Құджат жүді кәтті ва құдыратли болыш керек. 2 триллион долларыны өз ішіге алышы керек. Ва асаси етібарны еш орынлары ерәчіке қаратыш керек. Дея изақ қалдырды Трамп өз твиттерді.